Қытайдың Хайнянь провинциясына тропикалық дауыл соққы берді. Шэнь атты тайфун өзімен бірге күшті желмен нөсер жауына келген. Оның эпицентрінде желдің жылдамдығы сағатына 82 километрге жетті. Сондықтан кемемен Гуаньдунь провинциясына жіберілетін 1400-дей жүк көлігі сапарға аттанбайтын болды. Қытайдың орталық телеарнасының хабарлауынша көшелерді су басып ағаштар құлаған. Осыған байланысты Хайнянь аралында сақтық шаралары күшейтіліп, туристік нысандар уақытша жабылып, жергілікті саяжайларға баруға тыйым салынып отыр.